Қазақстанда Орталық Азияда бірінші принтер, бірінші соғылған үй. Стенасын көтеріп, кровлясын жауып, 10 миллион шықты. Терезелерін қойып, бәрі 10 миллион. 100 квадрат 10 миллионға дегеніміз, сонда 1 квадрат метр 100 мыңнан ба? 100 мың. Бұл үйді біз бір аптада бітірдік. Бір аптада салдық. Қанша квадрат? 100 квадрат. 100 квадраттық үй, бір аптада. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Бәк, қайда келдің дейсіздер ба? Алматыда, Орта Азияда ең бірінші рет салынған 3D принтермен салынған ғимарат. Я соған келіп тұрмыз. Бұлар мені жігіттер тұр, өзіміздің қазақтың жігіттері. Ассалаумағалейкум. Мәди. Ассалаумағалейкум. Фархат. Фархат. Аха. Ғани. Ғани. Ассалаумағалейкум. Дархан. 3D принтер құрылғы арқылы соғылған үй. 100 квадрат метр. Бұл үйді біз бір аптада бітірдік. Да. Біз айтып өтейік, Мәди өзі архитектор. Иә, Қазгаса оқыған, жағы басқа да енді үшті принтерсі де басқа да объекттерде сондайларда жұмыс жасаған, иә. Иә. Енді айырмашылық, мынау шынымен де заманауи технология ма? Бұл үлкен шаг па? Үлкен қадам ба? Кәдімгідей үлкен қадам. Болашаққа деген ақыры. Иә. Ең алдымен бағана айтылды ғой, Қазақстанда Орталық Азияда бірінші принтер, бірінші соғылған үй. Ол жақтан презентация болады, жүргіземіз. Бұл ерекшелігі нелер? Бұда, бағанағындай айтқандай, архитекторларға, құрылысшыларға, дизайнерлерге еркіндік, толық еркіндік. Көбінесе архитекторлар проект істегенмен құрылысшылар оны істей алмайды. Вот, мынау авал, иә? Авал болсын, домалақ купол болсын, андай киіз үйлер сияқты, все можно, бәрін болады. Распечатка жасалған. Біз бұны әшейін шоурум ретінде соғып қойдық. Ең алғашқы проект болғанмен, ең бірінші осыны соқтық. Көрейік ішінде не бар екен. Бұл стенаны біз кәдімгі қарапайым өзіміздің неоклассика стилінде жасадық. Штукатурка істедік, бетін краскіледік. Адамдар көріп келгенде, көріп қарағанда түсінетінде бұл не былайда жасауға болады, немесе мені былайда қалдыра салуға болады, иә. Мына текстура өте әдемі. Өте керемет шыққан. Стильный сондай қазіргі заманауи стильға сәйкес. Біз бұны просто бетін сырлап қойдық, краскілеп қойдық. Болды, басқа ешқандай шығын жоқ. Проволокасын бәрін сыртынан жіберді. Өздері көріп отырғандай мебель жасадық. Аха. Керегеге орнатылды, оның барлығы проблема жоқ. Мына жерге ас үстел болып, аха, төрт адам барға алған. Мына жерде бізде диван болып, аха, мына жерде телевизор. Так, төбе. Төбе бізде натюрморт пата болып. Оның сыртында? Оның сыртында ағаш, полностью деревянная конструкция. Аха, утепленный. Утепленный. Аха. Стандартным образом. Односкатный, ары қарай. Аха. Судың бәрі ары қарай ағады, үйдің артына қарай. Аха, так, тағы. Енді бөлмелерін көріп, мынау сонда бір 100 квадраттық көп көрім үй, иә? 3-4 бөлме ма? 3 бөлме ма? 3 бөлмелі студия ғой. Мына жерде біз 2 спальня, бірінші спальня ол балаға арналған. Баланың бөлмесі, мына жерде сабақ оқитын жері. Мына жерде полкалар дайын болған жоқ, компьютер. Мына жерде төсек бар. 2 спальня немесе 1 спальня төсек. Мына жерде мен шкаф строй. Біз жасағанда принтер прям ішке қарай тесік жасадық. Кәдімгідей осындай ойып қалдырып кетті, иә? И осындай шкафтар қойдық. Бір стена сияқты. Мына жерде бізде үлкен спальня. Үлкен спальня, мына жерде үлкен төсек болады, екі жағында екі тумбочка. И бағанағындай тесік мына жерге қалдырдық. Проема, иә. Все, мынаның бәрі мына витражный терезе, ағаш. Мына жерде бізде санузел, көлі свет қоспаған. Такс. Мына жерде бізде технический бөлме. Бұл жерде бағана котельный болады, бойлер тұрады. Иә. Енді бұның тиімділігі, мәке. Біріншіден уақыт, бір аптада нау едені құйылып, керегесі құйылып, төбесі жабылып, или төбесі жабылмай ма, қалай? Бір аптада біз бұны фундамент құйып болғаннан кейін, фундамент құйдық, фундамент біраз уақыт болды, біз бұған дейін
рецептура жазадық, үйрендік, оқыдық дегенде. 5 күнде біз патологқа дейін көтеріп тастадық. 5 күнде. 2 күнде крышасы жауып тастадық. 2-3 күн крышасы. Сонымен бір апта уақыт кетеді. Егер мынандай керегеде қалдыратын болса, анандай енді уже анандайдың заманы өтіп бара жатыр ғой, идеальный ровный жасау, қазір наоборот осындай текстура мен әдемі болып жатыр ғой. Қазіргі адамдар, қазіргі стильдің өзі соған келеді ғой. Натуралды тас, ағаш, үйді көтеріп болғаннан кейін, мынандай элементтер, мысалы бағанағындай ремонт полностью, патологы бар, бағанағы кішігірі мебельдері бар, бір айда адам 100 квадрат үйге кіре алады. Бір айда. Енді, әдеттегі не деші? Әдеттегі үйде жаға газоблок бен салғанда, басқа мен салғанда, ол кезде де сол уақытта кір алама? Мені қараңыз, бізде мысалы, мұна үйде 5 адам соққан. 4-5 адам соққан. 4 адам бастады, 5 адам кейін келді. 4 адам соққан. 2 адам инженер по материалу, материал жақты жүре, 2 адам ол оператор, компьютермен қарап жүрек болсын. По сути, робот қой енді. Ол көп жұмысшы не өмейді, көп жұмысшы талап етпейді. Мысалы, 5 адам осында 5 күнде бітетті. Ол, во-первых, сізге эконом жұмысшылардың уақыт и тиімділігі баға жағынан 20-30%-ке арзан. Бұл арзан бола ма? Арзан болады. Біз кірпішпен саладық, кірпішпен стандарт үй жүрді ғой, и осымен сметасын бәрін шығардық, бізде 30%-ке арзан шықты. Өзіңіз ойлаңыз, кровлясын, стенасын көтеріп, кровлясын жауып, 10 миллионға шықты. Терезелерін қойып, бәрі 10 миллионға шықты. Фундамент отдельно. Ну, примерно... 100 квадрат 10 миллионға дегеніміз, сонда 1 квадрат метр 100 мыңнан ба? 100 мыңнан аха. 100 мыңнан кішкене асады. Где-то 120-130. Ну, отделкісімен жарайды 200 мыңға бола ма? Отделкісімен максимум 200 мыңға болады. Максимум 200 мыңға. Керемет. Керемет. Өзімізге қатты ұнайды, біз өзіміз 4 ай бойы оқыдық. Бүкіл бағанасы айтқан, ол бүкіл Қазақстанда, немесе Орта Азияда бірінші үй болатын болса, бізде сол 4 адамды бүкіл Қазақстан мен Орта Азияда 4 диплом. 4 диплом мені бағана 4 өмізде. Осы жерде дейсіз ғой. Біз аха оқыттық, оқыталамыз. Оқы алдық, оқыталамыз даже. Қазақстанда осынша ма, қанша ма 3D принтер керек? Қазақстанда? Керек деймін, я негізі. Енді қазіргі... Бұл жаңа тенденция ғой, негізі архитектурада, осы құрылыс саласында жаңа не ма, жаңа бағыт па? Жаңа бағыт қой, именно құрылыс жағынан, архитектура жағынан өте жаңа бағыт. Оны негізі... Өзі жалпы 3D принтер, енді ғана ойыншық, детальдар, анау-мынау жасауға нетіп атыр, а мынау именно архитектурада жаңа, жаңа бағыт, Қазақ үй жасауға бола ма? Қазақ үй жасауға бола. Төбесі қалай болады? Төбесі? Ондай проект бар, Европада бар ондай. Лора Пиано. Лора Пиано. Дом Лора Пиано. Монголша, қазақ үй. Купыл үстін, қазір біздің шаңырақ сияқты ашқан. Ашқанды үстінен айнек жіберген. Бүкіл терезелер жоқ, сөйтіп 3-4-теуін қосқан бір-біріне, сөйтіп қонақ үй жасаған. Жоқ, ана шаңырақты қалай келтіреді, анау ең жоғарғысы емес, анау, әгі, мұна, несі, уықтар, енді уық деген уық болмайды ма, бұл стенаны полностью бүйтіп көтерсе болады. Уықсыз болады? Уықсыз, бұлай көтеріп, үстінен... Той, сол куполды құйуға болады ма сонда? Болады, болады. Айтып отырмай, бұл архитекторларымыз, строителерді... Сол, жақсы мәке, сол мені, енді қазақтарға осында үй бұйырсын, 100 квадрат, 10 миллион тенге, тамаша, бұйырсын. Ал, істеріңізге сәттілік. Рахмет.